Себебі мұсылман адам таза болады. Мұсылман адам рухани жақтан да таза болады. Әдеп жағынан да таза болады. Мәміле қылу жағынан да таза болады. Себебі момын мұсылман ол Аллахтан қорқады әрқандай қиянат істеуден. Қазір баршаңыз білесіздер, мұсылмандарға тас атылып атқан уақыт қазір. Қай жерде мұсылман болатын болса, тас атып атқан, жала жауылып атқан бір заман. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам мүбарак хадис шәріптеріне келгенде сонда бір мұсылмандар болады. Олардың да зорға ұстайды. Шоқты ұстағандай ұстайды. Шоқты тастаса шоқсыз қалады, ұстаса қолы күйеді. Мұсылман бауырларымыз осы жағдайда тұрғандығымыз ешкімге жасырын емес. Намаз оқыса болды вахабис, сақал қойса болды вахабис. Бейшара өзінің әжелеріне ұқсап бір орамал тартып жүрейін дейтін болса, бейшара әйелдерімізді де вахабиске, террористке шығарып жіберген бір заманда өмір сүріп жатырмыз. Альхамдулилля, көш жүре-жүре түзеледі. Біз бұл фитналардан иншалла өтіп кетеміз. Бұл сынақтардан біз өтіп кетеміз. Бұдан да үлкен сынақтар болған. Кешегі коммунистердің тізімі болды. Қанша-қанша уламаларымыздан ажыралдық біз. Қанша-қанша үлкен ғұламаларымыздан ажырап қалдық біз. Олардың қанша-қаншасын атып өлтірді, асып өлтірді. Жер сүргін қылды, кітаптары жағылды. Бірақ Аллах Субхана Тағала сондай ұлық зат екен, сондай құдіретті зат екен, бізге дінімізді қайтадан берді. Мешіттеріміз сондай көркем-көркем суретте қайтып келді. Тіптен қазақтан молда шықпайды деген. Неге? Неге қазақтан молда шықпайды деген? Қазақ ел емес пе еді? Қазақ тексіз емес еді. Қазақтың тегі бар, батыр халқы еді. Қазір көпшілік білесіздер, біреу арабқа ергескен, біреу түрікке ергескен, неше түрлі намаздарды оқып атқан жағдайларды көреміз. Сен тегіңді білгін, сенің тегің момын мұсылман бабаларыңды білгін. Бабаларың кім еді? Жоңғармен соғысқандар кім еді? Қалмақпен соғысқандар кім еді? Сол бабалардың жүрегінде иман болмаса, мына жер бізге бұйырмаған болар еді. Солардың иманының күштілігінен, дұғаларының шарапатынан мына жерлер бізге қалды. Талтайып намаз оқығандардың көпшілігini көргенбіз, үйінде дін жоқ. Жалғыз ғана сыртқы көрінісі дін болып, ішіне дін кірмеген қанша-қанша адамдарды көрдік. Жоқ, біздің бабаларымыздың жүрегінде де, өзінде де, білегінде де иман бар еді, тақуа бар еді. Бұл Ақтау өңірі де сондай бабаларымыздың жері. Иманды болған, ғалым болған, уәли болған бабаларымыздың жері. Аллах Субхана Тағала бұл Ақтау халқын екі дүние жүзін жарық қылсын. Аллах Субхана Тағала бұл жерлерге қот береке берсін. Бірақ ең үлкен береке не? Ең үлкен береке бұл дін, бұл шариғат, бұл Аллах Субхана Тағаланың Құраны, Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның сүннәті. 92 жылы менің әкем мен ағам қажылыққа барғанда, бүтін Қазақстаннан 35 адам ғана қажылыққа барған. 92 жылы. Альхамдулилля, биыл қажылыққа Қазақстаннан 5350 адам барды. Қанша адам қалып кетті? Альхамдулилля, Сол бабаларымыздың дұғасының шарапатына міне биыл 5350 адам бар. Иншалла сол біз Минада тұрған уақытымызда, Арафатта тұрған уақытымызда, Мүздалифада тұрған уақытымызда, Жамаратта тұрған уақытымызда Аллахым біздің Қазақстаннан 100 мыңдаған адамдардың қажылыққа келуін нәсіп ет деп дұға қылдық. Біз жақсы дұға қыла берейік. Иншалла қабыл қылушы Аллах. 92-ші жыл мен қазір 2012-ші неше жыл? 20 жыл ма? 20 жылда 5000 адамға иншалла келешегіміз алдымызда. Аллах Субхана Тағала баршамыздың дуа тілектерімізді қабыл қылсын. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам mübarek hadis-i şeriflerinde keltirgende Men kana ahiru kelamihi la ilahe illallah dakhalel cenne. Kimde kimnin en ahırgı sözü şın жүрегіменен la ilahe illallah болады болса жәннатқа кіреді деп қойды. Бұл хадисте көп айтамыз. Бірақ бұл хадисте көп түсінбейміз. Кімде кімнің ең ақырғы сөзі шын жүрекпен ла илаха иллалла болса жәннатқа кіреді. Бірақ осы сөз өлетін уақытта тілімізге келмей қалады екен. Енді иман болғаннан кейін, жұрттың үстінде болғанымыздан кейін ауырып қалса дем салуға шақырады, өлейін деп жатқан уақытта шақырады. Мен көпшілік адамдардың басында болдым. Осы сөзді қайтарып, 2-3 молда отырып, ла илаха иллаллах, Мұхаммед Расулы деп айтың десеңіз, бейшаралар айта алмай кеткендерінің куәсі болдық. Айта алмай, жанымай, жанымай, бала шағамай, дүние қалды ау деп өтіп кетіп жатқандығының куәсі болдық. Неден? Бұл кәлимені біз барлық уақытта отырсақ та, тұрсақ та, жүрсек та, тіптен жататын уақытымызда да, тіптен ұйқыдан тұрған уақытымызда да бұны көптен көп қайталауымыз керек. Бұл Ташкент шарында болған бір адам 5 уақыт намаз оқитын болған. Қажылыққа барып келген болған. Бірақ өзінің өмірінің көп уақытыны базарда сауда сатықпенен өткізетін болған. Ол уақытта Зияуддин Қары деген Орта Азия Қазақстанның мүфтиі бар, туған туысқан болған. Осы кісі ауырып жатып, сонда бір өлейін деп жатқан уақытында Зияуддин Қары мүфти жаңағы адамның басына келіп тұрып, енді мына қажыға ла илаха иллаллах уа анна Мухаммад Расулуллах деп айтыңыз, сапар жақын қалды. Сапар жақын қалды. Уақытынша өмірден мәңгілік өмірге өтіп атсыз, мына көпір, осы көпірдің үстінен жақсылап өтіңіз, ла илаха иллаллах уа анна Мухаммад Расулуллах деп айтыңыз деп қайталап айтып отырса, жаңағы адам кіласы қанша, кіласы қанша, кіласы қанша деп жаны шығып кетеді. Адамзат өзінің өміріне көбірек немен өткізіп, немен байланыстырады болса, адамның жаны міне осыменен шығып кетеді. Аллах Субханала Тағала біздердің ақырғы демімізде ла илаха иллаллахпен шығуын Аллах нәсіп етсін. Мұхаммед Құтып деген бауырымыздың басынан кешкен оқиғасына бір назар аударыңыз. Бұл жігіт жастайынан Құран жаттаған, бірақ әкенің сығымымен, шешенің қаталдығыменен Құран жаттап, қари болған жігіт. Бірақ өзімнің көп тең жолдастарымның ана оқуға, мына оқуға кеткенін көрген уақытымда мен әкеме айттым, мен доктор боламын, докторлыққа оқимын дедім дейді. Әкем рұқсат берді. Мен докторлықта оқыдым. Яғни Америкаға барып оқыдым. Бірінші жылы келген уақытымда шашымда әртүрлі бояулармен бояғам. Яғни Американың балдары қандай болатынымызды сондай болып келгем. Әкем мені бірінші көрген уақытта «Ла хаула ва ла қуввата илля билла». Сен адамсың ба, шайтансың ба? Мен бала тәрбиелеп едім. Сен шайтан болдың ба? Не болдың балам? Түрің мынау не болды деп алып, мен өзім қорқып кеттім дейді. Анашымды күні, анашым жоқ, бұл менің балам емес, мынау не деген нәрсе, неге сасып кеткен мынау? Мұсылман ата-ана баласыны сондай 18 жыл тәлім тәрбиемен тәрбиелеген баланы бір жылға Америкаға жіберген, Америкада шашының бәрін жалбаң шаш қылып, аузының бәрі сигаретке сасып келген баланы көрген уақытта ата-ана ла хаула ва ла қуввата илля билла деп жіберді. Қараң. Өзіңнің өсірген ағашың жеміс берсе қандай да, жеміс бермей құрттаса қандай болады. Бірден шаштарымды алып тастады дейді, қайтадан үстіме киім кигізіп қойып, міне енді балам бір адамға ұқсап қалдың. Мен әке шешемді жаман көрем. Себебі әке шешем намаз оқы дей береді. Себебі әке шешем Құран оқы дей береді. Содан әкем маған, балам, ұзақ сапардан келдің. Сен Құранның жүрегі болған Ясинді оқып берші деген уақытында Ясин сүресі есімнен шығып кеткен еді. Әке, мені кешіріңіз, есімнен шығып кетіп деген еді. Әке, білем есіңнен шыққанын, сен де менің есімнен шығып кеттің деді. Сен Құранның жүрегін есіңнен шығардың. Сен менің белімнен болған бала едің. Мен де сені естен шығардым балам деді. Шешеме термеліп отырып, шеше деген едім, шешем қара тұрып, ессіз. 9 ай бала деп көтерсем, бәле екенсің ғой деді. Махаббат. Неге бұл махаббат? Бұл Аллаға болған махаббат. Адам өзінің баласын есіне шығарып, жүрегіне жайлап кіре сап қою мүмкін ба? Баланы барлық адам жақсы көреді. Бірақ сол бала ертең қияметте бәле болмауына кім кепіл? Содан үйде бір 2 ай жүрдім. Құранды қайтадан оқып, қайтадан оқып, Ясинді оқып берген уақытымда әкем, балам, мені естіңнен шығарсаң разымын. Ішпей жемей, сені ішкіздім, жегіздім. Мені есіңнен шығарсаң қапа болмаймын. Балам, Құранның жүрегі Ясинді есіңнен шығарма. Бұл Құранның жүрегі. Шешесі тұрып, балам, 9 ай сені көтерген уақытымда Аллахым бұл баламды маған дүние ақыретім үшін қайырлы бала қылғын деп дұға қылып едім. Сенің тіліңде Құран болмас екен, сенің затың менің жүрегімде болмайды деді. Содан жігіт кетті. Қайтадан өзінің жұмысына, оқуына кетті, бірақ бала 5 жылдан кейін келді. 5 жылдан кейін бала келді, өзіне қараған, әкенің 5 жылдан бері көрмеген баласына берген сәлемі: аман бол, аман бол, аман бол. Бірақ шеше көріспеді. Шешеме ары айналып келемін, бері айналып келемін, бірақ шешем қарамайды. Осындай күндер өтті, жүрегімнің сығылуы, сығылуы. Мен бірақ Құран естігім келмейді. Мен Құран оқығым келмейді бірақ. Мен скорый помощьға Жұмысқа кірдім. Сонда істеп жүрмін, күніге музыка естеміз. Екі құлағымда анада наушник, күніге естіп, Американың неше-неше түрлі музыкаларын естеміз. Күндерден бір күні бір жерде авария болды. Сол аварияны барып көруге жолдасымыз екеуміз бардық. Қарасақ, бір БМВ аударылып жатыр. Жаңағы БМВ-ның музыкасы сондай айқайлап жатыр, айқайлап, музыка айқайлап жатыр. Ол мен естіп жүрген музыка еді. Басымды қиңылдатып ойнап бардым, ойнап. Жаңағы алдына барсам, ішінде бір шофер сырттан жатыр. Бетінің бәрі бұзылып кеткен. Ойынға түсіп жатыр, ойынға түсіп жатыр. Ішінде үшеуі қалған, олдар да ойынға түсіп жатыр. Сонда жанымдағы менің серігім келіп тұрып, жаңағыны түрткілеп, «Ла илаха иллалла» де, «Ла илаха иллалла» де дейді. Олар ауыздары қисайып, жаңағы музыкамен бірге қисайып, беттері сондай бұзылып кеткен, тырып, тыпыр-тыпыр етіп өліп қалды дейді. Аналарға келіп, айқайлап жатыр, «Ла илаха иллалла» деп айтып. Бірақ олардың біреу айта алмады, бірақ түрлері бұзылып-бұзылып, дірілдеп өліп қалды. Сонда жаңағы жанымдағы серігім Омар өте қатты жылады дейді. Сонда мен бұның інісі шығар, туысқаны шығар десем, Омар, бұл сенің туысқандарың ба дегенімде, иә, бұлар менің туысқаным болып туылып еді, туысқаным болып өмір сүріп еді. Бірақ Ферауынның туысқандары болып дүниеден өтті деп өкініп жылады деді. Бұлар Мұхаммад алейхиссаламның үмметтері еді. Бұлар Ла илаха иллалла туылған балдар еді. Бұлар Ла илаха иллалла мен сүт емген балдар еді. Бұлар бірақ шайтанның уасвасасыменен жаны шығып кетті. Бұлар біздің бауырларымыз еді. Біз бұларға ескертуіміз келеді. Ей Аллах, мен де бір бендеңді кешір деп. Сонда ойланып қалдым. Сондай ойландым. Үйге барғаннан бастап қолыма Құранды алдым.